الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті ағайын, но бүгінгі мұсылмандарға Аллах тағаланың берген сыйы болған жұма күні баршаңызға құтты және де берекелді. Осы күнде жасалған барлық тілектерімізді Аллах тағала қабыл қылған болсын. Аллах тағала адамзатты бұл дүниеге түсірген кезде бір мақсатпенен түсірді. Адамзат бұл дүниеде бір мақсатпен өмір сүруі керек. Адамзат бұл дүниеде әлбетте дүниелік мақсаттары өте көп, ол ешқашан таусылмайды. Бірақ та одан да маңызды болған және де Аллах тарапынан талап етілген бір мақсат бар. Ол мақсатты естен шығармауымыз керек. Ол мақсат Аллах субханаху ва тааля өзінің Құран Кәрімінде айтқанындай, мен жындар мен адамзатты өзіме құлшылық қылу үшін ғана жараттым дейді. Демек, бұл жерде айтып жатқаны Аллах тағала біздерден талап ететін бір нәрсе бар екен. Біз Аллах үшін бір үй құру, немесе Аллах үшін бір жаңадай тау жасау, немесе адамға қиын болған нәрсе бізден талап етілмеген екен. Барлығымыз Аллахтың құлымыз. Құл иесінің айтқанын сөзсіз орындауы керек. Аллах тағала біздерді бұл дүниеге түсірген кезінде жоғарыда аятта айтылғандай бір мақсатпен түсірілдік. Ол мақсат Аллах тағалаға құлшылық жасау және де Аллах тағалаға нағыз құл болу екен. Ал бірақ біз бұл дүниеге келген уақытымызда бірінші бұл дүниеге сәби болып келеді әрбір адам. Ол есін жия келе, оң солын танығаннан бастап, ол ата-анасының қамқорлығыменен бұл дүниеде есейеді. Ал енді оң солын таныған уақытта, мысалы Аллах тағаланы тануға әрекет қылмайтын болса, бұл Аллах тағаланың жіберген, Аллах тағаланың бұйырған бұйрықтарын бұл орындауға өте бір тосқауыл болатын және де Аллах тағаланың бұйрығын орындамауға бір себеп болатын нәрселер болады екен де бұлар. Енді біздің барлығымыз әлхамдулилла мұсылманбыз деп айтамыз. Дұрыс, әлхамдулилла мұсылманбыз. Бірақ біріміз осы мұсылман деген кезімізде мұсылманшылықты қаншалықты дәрежеде білеміз? Мұсылман деген ол тек қана намаз оқып, намаздан басқа уақытта бұл діннен ажырап кететін адам ба? Немесе мұсылман деген бүкіл өмірі осы Аллах тағала өз Құранында бұйырғандай сол Аллахтың талабына сай амал жасайтын кісі ме? Міне осындай амалдарды Аллах тағаланың бұйрықтарын орындау үшін осы намаз оқыған кезімізде де басқа да Аллах тағаланың бұйырған парыздарын орындап жатқан кезімізде бұл осы құлшылықтың негізі болған бір нәрсе бар екен. Ол да болса тақуа дейді, яғни Аллах тағаладан қорқу. Егер Аллах тағаладан қорқу болмаса, біз шынайы Аллах тағаладан қорықпасақ, Аллах тағаланың құлшылықтарын дұрыс орындай алмайды екенбіз. Мәселен, осы жерге келіп отырған ағайынды ешкім зорлап, болмаса күштеп алып келген жоқ бұл жерге. Әлхамдулилла, барлығымыз біз Аллахтың құлымыз ғой. Аллахтың парыз еткен бұйрықтары бар ғой. Бүгін жұма намазы ғой. Бұл жұманы Аллах тағала парыз етті. Мен осы Аллах тағаладан қорқамын. Егер осы парызды орындамасам, ертең қиямет күні Аллах тағала мені азапқа тартады деп сол тақуа ішімізде, жүрегімізде тақуа болғандықтан Аллахтан қорққандығымыздан келіп отырмыз. Ал енді бұл тақуа жайында Аллах тағала бірінші адамзаттың осы дүниеге келгендегі мақсатын күшейтетін, осы мақсатқа қол жеткізуде керек болатын бірнеше себептерді берген екен. Солардың ең маңыздысы осы тақуа. Тақуа дегеніміз ол қорқыныш, қорқу, ол Аллах тағаладан қорқу. Мәселен, көшеде жүрген немесе басқа бір дінде болған бір адамға намаз оқы, болмаса зекет бер, немесе ораза ұста деп айта алмаймыз. Неге? Өйткені ол Аллахтан қорықпайды.
Сондықтан да Аллахтан қорықпағандығы үшін бұл Аллахтың құлшылығын ол жасамайды. Ал енді біз Аллахтан қорыққандығымыз үшін осы құлшылыққа келіп отырмыз. Және де басқа Аллахтың бұйрықтарын орындаймыз. Аллах Тағала Құран Кәрімде былай деп айтады. Анфал сүресінде أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Егер сендер Аллаһтан шынайы қорықсаңдар дейді. Бұл жерде аяттың басында Аллаһ Тағала Аллаһтан қорқу менен бастады, тақва менен бастады. Ал енді соңғы жағы қалай болғандығын қазір көреміз. Аллах Тағала айтып жатыр, егер сендер Аллах Тағаладан шынайы қорқатын болсаңдар, сендер үшін Аллах Тағала дәлелді қиямет күнінде сендерді сол тозақтан ажыратып тұратын бір дәлел, бір белгіні қылып қояды дейді. Және де сендердің күнәларыңды кешіреді. Аллах Тағала өте кең және де құдіретті зат дейді. Тағы бір аятта Аллах Тағала айтады: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Кімде кім Аллах Тағаладан шынайы түрде қорқатын болса, шынайы қорқу және де былай жаңағы қорқу деген сөздің өзі айырмашылығы бар. Мәселен, бір бауырымыз, көршіміз исламда қайтарылған бір жұмысты істеп жатыр, мәселен. Біреудің арқасынан сөз айтып жатыр. Мәселен, ғайбат деген нәрсе бар. Бұл ғайбат біреудің арқасынан сөз сөйлеу, болмаса көршісіне жамандық жасап жатыр, болмаса біреудің ақысын базарда тұрған кезде, мәселен таразысын өзгертіп, оның бағасын кемейтіп сатып жатыр. Әр түрлі осында күнәларды істеп жатқан кезде, біз егер оны ескертсек, Құдайдан қорықсайшы. Аллах Тағала бұл нәрсені харам еткен. Ол адам білмесе де Аллах Тағала сені көріп тұр ғой деп. Құдайдан қорқ, мұндай нәрсені істеме десек, сол кезде көп уақытта осындай уақытта шайтан біздің жүрегімізге кіріп араласады да, сөйтіп ол бізге насихат қылып жатқан адамға қарсы сөз табуға ол көмектеседі. Әй, сен мені үйтіп бұлайша насихаттағанша, сен өзіңнің бәлен-бәлен жаңағы сипаттарыңды, істеріңді жөндеп алсайшы деп, оған қарсы біз жаңағыдай жала жабамыз, болмаса оған қарсы сөз айтамыз. А бірақ негізінде бұл мұсылманның сипаты емес еді. Мұсылманның сипаты жақсылыққа бұйыру, жамандықтан қайтару. Егер бір қате істі істеп жатқан кезімізде мұсылман бауырымыз келіп тұрып осыны ескертсе, соны қабылдауымыз, одан насихат алуымыз керек. Ал енді біз қайтеміз, бізге келіп біреуіміз қатемізді айтса, сол оқиғадан, сол жағдайдан біз Аллах Тағаладан қорқып насихатталудың, түзелудің орнына сол насихаттап жатқан кісіні балағаттап, болмаса оған қарсы жаман сөз айтып, өзіне қарай біз жаңадай бетін аламыз. Бұл мұсылманның сипатынан емес екен. Ал енді сол кезде, Аллахтан қорқ деген кезде осы бір сөз үшін Аллах есіне түсіп, Аллахтың қиямет күніндегі біздерге беретін, егер харам істерді істейтін болсақ біздерге беретін азабын еске түсіріп, бірден Аллахтан қорқатын болсақ, міне осы Аллахтан қорқу осы екен. Мына жерде аятта айтып отыр Аллах Тағала: кімде кім Аллах Тағаладан шынайы түрде қорқатын болса, Аллах Тағала ол үшін осы өмірінде барлық қиыншылық жағдайлардан шығатын бір жолды дайындап қояды дейді. Қазіргі уақытта біреулер айтады, өмір сүру қиын болып кетті, қайда барсаң да бір харамды істеуің керек, болмаса өзіңмен жұмыс істеуің керек, болмаса біреуді алдауың керек. Бұдан басқа жол жоқ дейді. Жоқ, ондай емес әлбетте. Аллах Тағала адамзатты өзі жаратты. Және де Аллах Тағала Құран Кәрімде айтады: Аллах ешқашан адамзатқа көтере алмайтын нәрсесін жүктемейді дейді. Демек Аллах Тағала біздерге қалай өмір сүруді көрсеткен болса, демек ол нәрсенің бәрі Аллах Тағала адамдарға оның жағдайын жасап қойған. Бірақ біздер адамзат шүкірсіздігіміздің себебінен бізге келе жатқан адал ризықты харамға айналдырамыз ғой. Бір күні Али радиаллаху анху мешіттің алдына келіп, мешітке кіріп намаз оқып шығайын деп өзінің мініп жүрген қашырын есік алдындағы бір құл қызметшіге мынаны ұстай тұршы деп
жаңа қасырын тастап кетеді. Қасыр жаңадай есектен үлкен болған, жаңа жылқыдан кішкентай бәріміз білеміз, сол белгілі жануар көлік ретінде қолданатын. Мешітке кіріп шығады. Мешітке кіріп намаз оқып шығып келе жатып, мынау бағанағы кісіге мен көлігімді ұстап тұр деп беріп кетіп едім. Енді соған сый ретінде мен осы қалтамнан 2 дирхамды берейін деп ниет қылып шығып есіктен шығып қашырдың орнына қараса, қашыр отырда жаңа кісі жоқ. Кетіп қалған. Қашырдың қасына келіп, ана кісі қайда кетіп қалды екен деп қараса, қашырының жаңағы жүрген кезде оң жақ сол жаққа бұратын жаңа жүгені жоқ екен. Жүгенін жаңа қашырдың жүгерін сыпырып шешіп алып кетіп қалған. Сонда енді ол өздеріңіз білесіздер, ол жанындағы жануарларды жүгенсіз, банда жіпсіз оны басқару мүмкін емес. Али радиаллаһу анху тағы бір кісіге айтады, мынау 2 дирхамды ал да базардан бір жаңадай жүген сатып алып кел дейді. Сонда ол кісі барады, енді базарға кіріп бара жатса, базардың шетінде бір кісі жүген сатып отыр. Қанжадан 2 дирхамнан. Әкел онда деп сатып алады да алып келіп Али радиаллаһу анху береді. Сөйтсе ол жүген сол ұрлап алып кеткен жаңағы Али радиаллаһу анхудың өзінің жүгені екен. Сонда ол кісі өкінеді. Бірақ бұл кімге өкініп жатыр? Өзіне емес. Бәлкім ана кісіге өкініп жатыр. Сонда тұрып өкініп тұрып айтады: "Ей, қандай өкініш болсын. Адамдар міне осы тәрізде өзіне келетін ризықты шүкірсіздігі себебінен, сабырсыздығы себебінен харамға айналдырып алады екен ғой" дейді. Қараңыздар, негізінен ол соны ұрламай-ақ тұрса, сол 2 дирхамды Али радиаллаһу анху сый ретінде оған бермекші еді адал түрінде. Бірақ ол не істеді? Құдайдан қорықпағандығы үшін, сабырсыздығы, шүкірсіздігі үшін ол сол дирхамды жетті сол дирхамға, 2 дирхамға. Бірақ қандай жолмен жетті ол? Харам жолмен жетті. Сондықтан да біз осы дүниеде жүрген кезімізде Аллах тағала айтып жатыр. Осындай қиыншылықтар, біреуіміздің ризқымыз аз. Біреуімізге байлық керек, біреуімізге бала шаға керек, біреуімізге тағы басқа нәрсе керек. Адам әлсіз болып жаратылғаннан кейін бұл дүниеде мұқтаждықтары көп болады. Ал сол мұқтаждықтарды өзінің керек қажет нәрсесіне қол жеткізу үшін міндетті түрде харамға қол ұру керек деген сөз емес ол. Алла тағала айтады: "Кімде кім шынайы түрде Аллаһтан қорқатын болса, сол осы өмірде қиын болған және де өзі қол жеткізе алмай жатқан жерлерге жолын ашып қояды" дейді Аллаһ тағала. "Уайарзуқуху мин хайсу ла яхтасибу" және де оған Аллаһ тағала өзі байқамаған жақтан оған ризық беріп қояды дейді. Бұл дүниеде әрине біз жұмыс істейміз, базарға барамыз, болмаса бір қара жұмыс істейміз. Ол белгілі жақ, белгісіз байқамаған жақ емес. Бірақ та сондай жұмыс істеп жатқан адамның барлығы бірдей байып жатыр ма? Жоқ. Аллаһ тағала кімге ризығын көбейтіп берсе, сол байып жатыр. Ал ризығын көбейтпеген адам ол күніне 24 сағат жұмыс істесе де сол күйінде тұра береді ол. Сондықтан бұндай мәселелердің барлығын шешуші мәселе, шешетін маңызды амал ол Аллаһтан қорқу екен ағайындар. Біз қашанда Аллаһ тағаладан шынайы қорқатын болсақ, мәселен құлшылықтың өзін, намаздың өзін, болмаса ораза, зекеттің өзін Аллаһтан, тек Аллаһтан қорққандығымыз үшін ғана жасауымыз керек екен. Көп жағдайларда мұсылманның істеп жатқан амалын пайдасыз етіп қоятын нәрсе ол рия болады екен ағайындар. Рия. Біреу көрсін, біреу осылай деп айтсын, қажеке деп атасын мен деп қажылыққа барып келейін, бір мен осы жылы дайындалып жатырмын. Жоқ, ондай емес. Бұл нәрсе Аллаһтың алдында ешқандай да есептелмейтін амал болады екен. Бәлкім керісінше осындай біреу көрсін деп Аллаһтың разылығы үшін, Аллаһтан қорыққандығынан емес, басқа бір дүниелік мақсатпен істейтін кісілерді қиямет күнінде ең бірінші тозаққа тастайтын болады екен сондай кісілерді. Сондықтан да біз барлық осы дүниедегі және де қияметтегі жағдайымыз оңалсын десек, тек қана Аллаһтан шынайы түрде қорқуымыз керек екен. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям айтады:
Бұл хадисті Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламнан Абу Умама Судай ибн Ажлан деген кісі риуаят қылады. Сахаби, Аллах ол кісіден разы болсын. Бұл кісі айтады: "Мен Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның қоштасу қажылығында былай айтып жатқандығын естідім" дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салам кеше ғана ол кісінің туылған күні жайында бір ай бойы тойланды. Мәулид деген осындай бір мерекелер өткізілді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның өмірі жайында біз үйрендік. Негізінен бұл мәулид деген амалды жыл бойында істесек те арзитын нәрсе. Өйткені біз қазіргі уақытта басымызға түсіп жатқан қиыншылықтың барлығы дінімізді толық үйренбегендігімізден және де пайғамбарымызды дұрыс танымағандығымыздан. Сол пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллам біздерге осындай екі дүниенің бақытына жетуді үйретіп кеткен сондай ұлы тұлға өмірінде бір рет қажылық жасады. Біз қазір қажылыққа неше рет барып жатырмыз? Бірақ біз өзгеріп жатырмыз ба? Біз Аллах Тағаладан қорқуымыз күшейіп, көбейіп жатыр ма? Дамып жатыр ма? Мәселе амалдың көптігінде емес, мәселе амалдың халыс болуында. Сол пайғамбар да өмірінде бір рет қажылық жасаған. Және де сол қажылықта қайырласу, бір рет және де соңғы қажылығы болған өмірден өтуден алдыңғы. Сол қажылығында айтады, сол қажылықта хутба қылған кезінде жаңа естіген сөздерін Судай ибн Ажлан деген сахаби, Аллах ол кісіден разы болсын, бізге жеткізеді. Расулуллахтың былай деп жатқанын естідім дейді: "Ей адамдар, Аллах Тағаладан қорқыңдар" дейді. Қайырласу қажылығында бүкіл сахабалар, бүкіл мұсылмандар сол жиналғандығы үшін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзінен кейін бүкіл үмметке жетерлі болсын деп осы өмірдегі діндегі маңызды бірнеше амалдарды қайта-қайта қайталап біздерге өсиет етіп қалдырған. Солардың біріншісі мына жерде айтып отыр: "Иттақуллаха, Аллах Тағаладан қорқыңыздар" дейді. Аллах Тағаладан қорққанда жаңағыдай емес. Мәселен, бір мешітке келген кезде Аллахтан қорқып мешіттен шыққаннан кейін көшедегі өзіміздің амамызбен басып кете берместен үнемі Аллах Тағаланы: "Аллах мені көріп тұр. Мен қайда барсам да Аллах мені көреді. Мен жалғыз болсам да Аллах мені көріп тұрады. Егер мен екі адам болып бір үйдің ішінде немесе қайда болсам да Аллах Тағала мені көріп тұрады. Сондықтан мен Аллахтан қорқамын. Мен әрбір амалымды Аллах Тағала біліп тұрушы. Ертең қиямет болған кезінде әрбір амалым себепті Аллах Тағала мені есеп кітап қылады" деп қорқатын болса, ол дүниеміз, біздің жүріс-тұрымыз, сөзіміз де түзеледі. Аллах Тағаланың пайғамбары өзінің сол қайырласу қажылығында айтқан сөзінің бірінші өсиеті ол Аллах Тағаладан: "Аллахтан қорқыңдар" және де сонымен бірге қатты өсиет айтқан, қатты қадағалап айтқан екінші бір амал: "Саллу хамсакум" — бес уақыт намаздарыңды оқыңдар деді. Яғни бес уақыт парыз намаздарды оқыңдар деді. Бұл жерде нәпіл намаздарды деп немесе жалпы намазды айтқан жоқ. Неге? Өйткені қазір біліп жатырмыз. Ол кезде бүкіл сахабалар пайғамбарды өз көзімен көрді. Аллах Тағаладан келген мұжизаларды өз көзімен көрді. Уахидің күнде келіп жалғасып жатқан кезі еді. Олар сахабалар тақуалықтың ең шегіне жеткен сондай жандар еді. Бірақ бұл жерде сондай бола тұра Аллахтың пайғамбары тағы да қатты ескертіп жатыр: "Аллах Тағаладан қорқыңдар және де бес уақыт намаздарыңды орындаңдар" деді. Нәпілді қосқан жоқ. Неге? Қазір көріп жатырмыз, сол пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтқан не үшін ғам жеген нәрсесінің соның себебін қазір түсініп жатырмыз ғой. Қазіргі уақытта мұсылман баласы аузында "мен альхамдулиллях мұсылманмын" дегенмен
намазына дұрыс қарамайды. Әй бауырым, барлығымыз мұсылман біз. Атабамыз мұсылман. Бізде ла иляха илля Мухаммад расулла деп мұсылман болдық. Сен енді Аллахтың бірінші бұйрығы иман келтіру болса, сол екіншісі намаз оқу. Аллах тағала намаз оқыңдар. Намаз ол адамды бұзғындық істерден және де күнә істерді істеуден тыяды деп. Осы намазға кел десе, ол айтады: "Кешіресің досым, мен мына бәлен жұмыс істейтінем, ол жұмыста уақыт болмайды, өте қиын, басты құрсады." Дұрыс, әрине, бұл дүниенің жұмысында істеуіміз керек, бірақ сонда Құдай бізді ұрыспай ма? Ертең Құдайдың алдына бармаймыз ба біз? Міне сол пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бүкіл сахабалар парыз намаз емес, пайғамбардың басқан ізін басып жүретін кездегі адамдарға айтылды. Неге оларға ол қажет емес секілді бұлай қарап тұратын болсақ? Бірақ бұл нәрсе біздерге айтылған екен. Сондықтан біз ағайындар 5 уақыт намазымызға өте қатты қарауымыз керек. Әрине, бұл 5 уақыт намазбен ғана емес, егер біз тақуамыз, Аллаһтан қорқуымыз күшейсін десек, осы парыз амалдарды орындағаннан кейін нәпіл амалдарымызды, яғни ерікті түрде орындауымыз керек болған амалдарды орындасақ, Аллаһ тағаланың рахметіне, Аллаһ тағаланың сүйген құлы болуымызға мүмкіншілігіміз бар екен. Және де васуму шахракум, яғни бір айларыңды оразамен өткізіңдер деді. Ол Рамазан айы. Бұны да көріп жүрміз. Қазіргі уақытта әсіресе осы жылдары ораза ұстау көп адамдарға қиын болып жатқан кез. Неге? Күн ыстық уақытта келіп тұр. Бұл Аллаһтың бұйрығы бізге оңай болса істеп, қиын болса тастап кететін бір ерікті нәрсе емес екен ағайын. Аллаһ тағаланың бұйрығы қайсы бұйрығы болсын, біз өзімізге қиын ба, ол жеңіл ме, біз қалауымызға қарай айтылмайды, істелмейді. Аллах бұйырды ма, оны орындауымыз керек екен. وَأَدُّوا زَكَاةَ أَمْوَالِكُمْ, және де малдарыңның зекетін беріңдер деді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям кезінде ешқандай адам зекетті бермеймін деп немесе одан бас тартатын адам болған жоқ. Бірақ та пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның қайтыс болған кезін егер білсек, естіген болсақ, еске түсірсек, біз білеміз. Пайғамбар сының қайтыс болды, соңынан бір топ адамдар шықты да, мынау зекет деген нәрсені Мұхаммедтің саллаллаху алейхи ва саллям кезінде біз беретін едік, енді ол кісі жоқ, біз бермей қойсақ болады деген адамдар шықты. Сөйтіп олар пайғамбардың осы бір Аллаһ тағаланың және де пайғамбарымыздың осы бір бұйрығына қарсы шыққандығы үшін олар мұртат болды. Және қазіргі уақытта да ағайындар, деніміз сау, ақылымыз бүтін, басқалардың ақылы жетпейтін нәрсеге ақылымыз жетеді. Мәселен, бір кісі құрылысшы, екінші кісі архитектор. Болмаса сотта істейді. Үшеуі үш түрлі ақша табады. Аллаһ тағала берген ақылменен, Аллаһ тағала бергенін сол қолындағы өнеріменен, білімменен. Ал бірақ енді сол біреуі бай болып, ақшасы көбейген кезде, әй зекетін берсейші десе, сол кездегі жаңадай зекет бермеуге дауыс көтерген адамдар айтқаны секілді, бұл малды мен өзім зорға таптым ғой деп айтады. Мен бұл малды өзім таптым ғой, қалайша мен біреуге беремін оны? Жоқ, ондай емес. Аллаһ тағала бұл дүниені жұп-жұп қыл жаратқан. Күндіз бен түнді, ақ пен қараны, бай менен кедейді. Егер бұл байлық табу, немесе адамның бақытты, немесе бақытсыз болуы адамның қолында болғанда, жер жүзіндегі барлық адам бақытты болатын еді. Немесе жер жүзіндегі барлық адам бай болатын еді. Неге? Өйткені, міне осы жерде отырған, мысал алып қарайтын болсақ, осы жерде отырған жамағаттың әрқайсысы, денесінде қуаты бар, ақылы бүтін кісі барлығымыз таңертең көзді ашып, намазымызды оқып болғаннан кейін әрқайсымыз өз жұмысымызға кетеміз, аяқ тасымаға өтіп жатпаймыз. Ал енді сол әрбір іс әрекет жасап, амал істеп, немесе сауда саттық жасап істеген амал қылған адамның бәрі бай болып өте беретін болса, адамның яғни бай болуы өз қолында болса, өз еркінде болса, осындай түрде барлық адам бай болып көтереді. Бірақ Аллаһ тағала бір кісіні бай қылды, екінші кісіні кедей қылды. Сөйтіп байлық берілген адамдарды сынады Аллаһ тағала.
Және де солардың малында Аллах тағала айтқандай, сол бай болған кісілердің малында кедейлердің ақысы бар деді. Сондықтан да қайсы бір зекет беруге шамасы жеткен адам байлығынан өзі белгіленген зекетті бермесе, біреудің ақысын жеген болады екен ағайындар. Өйткені Аллах тағала Құранда айтып жатыр, олардың малында сол кедейлердің несібесі бар дейді. Өйткені бұндай мүлікті, бұндай байлықты, бұндай денсаулықты берген Аллах тағала. Және де уатиу умараакум, әмірлеріңе, басшыларыңа бойсыныңдар деді. Бұл әмір, бұл бұйрық барлық жерде үйден басталады. Үйдегі бастық, мешіттегі бастық, жұмыс орындағы бастық, барлық жердегі бастықтар осы топтың бұйрықтың астына кіреді екен. Қайсы бір қоғамда өз басшысына бойсынбаулық болатын болса, ол қоғамда, ол елде ол татулық немесе тыныштық жоғалады екен. Бұл нәрсені біз сарықтаудың қажеті жоқ. Бұл нәрсені қазір өз көзіміз бар, ақылымыз бар адамдар бұның бәрін сезіп жатырмыз. Басынан бастап қайталайтын болсақ ағайындар, ең бірінші пайғамбарымыз айтты: Аллах тағаладан қорқыңдар, және де 5 уақыт намаздарыңды оқыңдар, жылына бір рет Рамазан айында ораза ұстаңдар, және де малдарыңның зекетін беріңдер, және де басшыларыңа итағат қылыңдар. Осы бұйрықтың бәрін атап болды. Сонда Аллах тағала бұлардың осы амалдарды істесек не болатындығын сыйлығында айтып қойды бізге. Тадхулу жаннати раббикум, осылай осы амалдарды істейтін болсаңдар, Раббілеріңнің жаннатына кіресіңдер деді. Жаннат мұсылманның да, немесе мұсылман емес болған адамдардың да үміт қылатын нәрсесі. Оны ешкім көрген жоқ, бірақ барлығы біледі жәннат деген жақсы жер екенін. Тозақты ешкім көрген жоқ, барлығы біледі тозақ десе бір қиыншылығы бар жер екендігін. Бұл дүниені ғалымдар айтады, мұсылманның түрмесі және де кәпір адамның жәннаты деп айтады. Бұл қалайша? Біз осы дүниеге келгеннен кейін біз қараймыз да, алдымызда мәселен түрлі түсті бір тағамдар бар, немесе мынау оң жақ сол жағымызға қарасақ әр түрлі адамның нәпсісі қалайтын нәрселер бар. Соларды нені қаласақ істеп кете береміз ба біз? Жоқ. Бізде жолда қойып қойған ережелер бар. Мына нәрсені істесең болады, мына нәрсені істесең болмайды. Демек біз мынау бағытталған түрде бір жолмен кетіп бара жатқан кісі екенбіз. Яғни егер бір нәрсені нәпсіміз қалады да, оны Аллах тағала шариғатта қайтарған болса, оны істемеуіміз керек. Демек біз бұл өмірде өзіміз қалағанымызша өмір сүре алмайды екенбіз. Сол жағынан қарағанда ол нәпсі қалап тұр, істегісі келіп тұр, бірақ нәпсі қаласа да Аллах тағала қайтарды ғой деп содан қайтты, нәпсін қинады, осы жақтан бұны түрмеге ұқсатады екен. Яғни қиыншылық жері бұл. Ал кәпір адам болса ше, кәпір адам келді де ұрлық істегісі келді ме, ұрлық істейді, болмаса зина жасағысы келді ме, зина жасайды, немесе өзінше оған тәтті болған арақ шарапты, болмаса доңыздың етін жейді, немесе одан да басқа ішетін сусындар бар емес па, одан басқа жейтін еттер көп емес пе Аллах тағала адам үшін жаратып болған бұл дүниеде? Барып соны жейді да ол әдейі. Өйткені оған шайтан осы нәрсені қызық қылып көрсетіп тұр. Ол нәрсені екіленбестен, және де ол мәз болып, нәпсі қалап, нәпсі соған разы болып соны істейді. Осы жағынан оған бұл жәннат секілді болады да, бірақ қиямет күнінде Аллах тағала бұның барлығының есесін алады. Сондықтан біз ағайындар, бұл тақуа деген осы адамды ұстап тұратын бір тізгін екен. Егер Аллахтан қорықпасақ, бұлай отырмаушы едік. Аллахтан қорықпасақ, біз нәпсіміз қалаған нәрсенің бәрін істеп кете беруші едік. Қазақта сөз бар, Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Бұл деген не? Ол дәстүрде де, адамның өмірінде де бұл байқалып жатқан нәрсе екен. Егер біреу Құдайдан қорықпаса, ол біріншіден жанындағы көршісінің ақысын жейді, екіншісінен көшеде жүрген адамның ақысын жейді, және де осы тәріздес бүкіл қоғамды бұзады ол.
Яғни, қоғамның бұзылуына себепші болып жатқан нәрселердің бірінші және де үлкен себептерінің бірі бұл Құдайдан қорықпаулық екен. Жаңа айтқанымыздай, бұл дүниеде мәз болып, сайран салып өмір сүріп жүрген кәпірді енді ол сұрап көрсе, болмаса сырттан көрген адам айтады, олар қалаған нәрсесін істеп жатыр. Және де сол өзінің қалаған нәрсесін істеу арқылы не қаласа бұл дүниеде соған қол жеткізіп жатыр. Олар дамып жатыр. Олар мәдениетті болып жатыр. Өйткені ода ерік бар. Қалаған нәрсесін істей алады. Қалаған нәрсесін жасай алады. Жоқ, олай емес. Қиямет күнінде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, осы өмірде ең бақыттымын деп өмір сүрген, ешқандай кемшілігім болмады деп өмір сүрген бір кәбір кісіні алып келеді дейді. Яғни, ол егер қаласа, осы жерде тұрып, бір уақыттың өзінде ұшаққа отырып, Америкаға болмаса кез келген өзі қалаған жерге барып, қалаған нәпсісін, қандыратын нәрсені істей алатын адамда ол. Бүкіл дүние жүзінде айналып жүруге, және бүкіл дүние жүзіндегі жер бетіндегі нәпсі қалайтын нәрсенің бәрін істеуге оның шамасы жетеді. Оған берілген. Сол адам дүниеден өтті. Ол еш нәрседен кем болмады. Қиямет күнінде сол кісіні әкеліп тұрып, тозақтың отына бір салады да қайттан шығарады. Қолыңыз егер ыдыста су тұрса, су жаңадай ыстық бас, жаңа суық па білу үшін қолыңыз тұрсаңыз, ол ыстық баса сіз ұстап тұрмайсыз ғой. Саласыз, қайтадан суырып аласыз. Сол секілді тозаққа жаңағы адамды бір салып қайтадан шығарып, ей пендем, осынша уақыт өткізген дүниеңде сен қандай жақсылық көрдің десе, мен ешқандай жақсылық көрмедім дейді екен. Яғни, бұл дүниеде Аллаһтың әміріне қарсы шығып, Құдайдан қорықпастан өзінің ойынша ләззатқа толтырған дүниесі қияметтің отының қасында бір жарым секундтың қиыншылығына да төзеп бере алмайды екен ағайындар. Және де тағы бір кісіні алып келеді. Ол кісі бұл дүниеде Аллаһтың құлшылығы үшін, Аллаһтың әмірі үшін көп нәрселерді істемеген. Мәселен, ұрлық қылмады. Болмаса қаншалықты қиын болса да харам нәрселерді, харам малдардан жемеді. Кедей болып өмір сүрді, бірақ Аллаһтың құлшылығын ешқашан тастамады. Барлық уақытта Аллаһ Тағаладан қорқып жүрді. Сол кісі дүниеден өтіп, қияметке барғанда Аллаһ Тағала сол кісіні жәннатқа кіргізеді де қайтадан шығарады. Сөйтіп сұрайды, ей пендем, сен анау дүниеде қандай қиыншылық көрдің пендем деп сұрайды. Сонда ол пенде айтады, ей жаратушым, ол дүниеде мен ешқандай қиыншылық көрмедім дейді. Біз бұл дүниеде өмір сүрген кезімізде өзіміздің қалауымызбен келген жоқпыз бұл дүниеге. Бір бұйрықпен келдік, және де сол бұйрықты орындауымыз керек, және де біз қайта бұл дүниеден кетеміз. Аллаһ Тағала Құран Кәрімде айтқандай, ей пенделерім, сендер қиямет үшін азықтаныңдар, және де қорек жинаңдар, және де дайындалыңдар. Арасында ол қандай азық? Байлық жинау ма? Жоқ, әлде өзімізді қуаттайтын адамдар жинау ма? Жоқ, болмаса біздің денсаулығымыз мықты болып, спортсмен болу ма? Жоқ. Расында бұл қияметке деген азықтың ең жақсысы ол тақуа дейді Аллаһ Тағала. Сондықтан біздің тақуамыз, Аллаһтан қорқуымыз мықты болса, қияметте ешқандай қорқыныш болмайды екен біздерге. Сондықтан ағайындар, әрдайым әр жұмада немесе әрбір кездескенде де бір-бірімізге осы Аллаһтан қорқу жайында айтатын болсақ, ол аз екен. Өйткені біз бұл дүниеде өте бір үлкен азғырушы, және де өте анық болған бір күш бар екен, ол шайтан екен. Шайтан біздерді 24 сағат бізді осы тура жолдан шығаруға әрекет қылады. Ал біз одан құтылуға әрекет қыламыз ба? Шайтанның тұзағынан қалай құтылуды үйренеміз бе? Сондықтан бұл тұзақтан құтылу үшін, бұл шайтанның арбауынан құтылу үшін бізге ең үлкен қуат болатын күш бұл тақуа, Аллаһ Тағаладан қорқу екен ағайындар. Сондықтан Аллаһ Тағала баршамызды өзінің Құран Кәрімінде, мынау Құран кітап бұл тақуа жандар үшін, Аллаһтан қорқатындар үшін тура жол бастайтын кітап деді. Міне сол тақуалы, Аллаһтан өзінен шынайы қорқатын мұсылмандардан болуымызды Аллаһ Тағала баршамызға нәсіп қылсын иншалла. Және де мынау бүгінгі
келген жамағаттың барша ниеттерін Аллах Тағала қабыл қылсын. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтқанындай, бір жұма екі жұманың арасындағы күнәлардың кешірілуіне себепші болады деді. Міне осы жұмаға келе жатқан кезде де ағайын, ниетпен келу керек екен. Әшейін қалай болсын, әртеуір анау көршіміз болмаса анау жаңағы мешітке кетіп жатырмыз, мешітке баруымыз керек, әшейін барып намазды оқып жаңағыдай уақыт тыңдап келсек болды емес, ниетпенен тақуаменен шығуымыз керек екен. Міне мен осы жұмаға бара жатырмын, е Аллахым, жолда келе жатқан кезде өткен жұмадан бері істеген күнәларымды кешірші, мен сондай бір күнәкар пендемін деп ниетпен шығуымыз керек екен. Аллах Тағала осы барға естіген аят хадистерден, насихаттан естіген нәрсемізге ең бірінші өзіміз амал қылып, және де өзіміз естумен ғана қоймастан үй ішімізге, көршілерімізге, туған туыстарымызға да жеткізуді Аллах Тағала нәсіп етсін. Өйткені бұл білім және де дін бір бірімізге жеткізуменен болатын нәрсе екен. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا اللهم باршамыздын билип билмесиген күнлөрүбүздү кечирген يا اللهم өткөндөрүбүздү өз рахметиң алган يا اللهم осы жума күнү биздерге барша истеген тилектерибизди өзүң кабыл этип осы жума күнүнө дейин истеген барша күнөөлөрүбүздү өзүң кечирген жана де осы жерде отурган барша агандарыбыздын Я Аллахым, үйштеріне ынтымақ берген, береке берген. Және де, Я Аллахым, денсаулықтарын мықты қылғын. Я Аллахым, баршамыз өзіңе мұқтажбыз, барша мұқтаждықтарымызды, баршамыздың басымызда әр түрлі қиыншылықтарымыз бар, қажеттеріміз бар. Я Аллахым, оны тек өзің білушісін, баршамыздың қажеттеріміз өзің өтегін. Және біздерді өзіңнен шынайы қорқатын, сенің сүйікті құлдарыңның болуымызды баршамызға нәсіп ет. Саллаллаху тааля ала хайрил халқи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика ярхамур рахим.